Арайлы Алматының айналасы қоқысқа айналып барады. Алып шаһарды қоршай орналасқан 300-ге жуық жер телімінде қазір 10 мың тонна тұрмыстық қалдық жатыр. Пайдалы жерден полигон жасауда жергілікті шаруа қожалықтары да прокуратурадан қаймықпайтын көрінеді. Ауыл аймақ диқандары бір жапырақ жерге үңіліп, жыл 12 ай тер төгіп, енді бірі қолдағы азынаулақ төрт түлігін жаятын жайылым таппай жанталасып жүргенде, қалалықтар 1000 гектар алқапты қоқыс төгетін алаңға айналдырған. Мұндағы сасық исті айтып жеткізу мүмкін емес. Жабай полигонда қоқыс сұрыпталмайтыны түсінікті. Мұнда тек тұрмыстық қатты қалдықтар емес, өнеркәсіптік қалдықтар да төгіледі. Салдарынан жер қабаты апатты күйде, ал жақын маңдағы үйлерге үйіндіден қауіп бар. Себебі полигондағы залалды заттар жер асты суын ластауы мүмкін. Қоқыс орындарында өлі малдың сүйектері де кездеседі. Тек бір ғасырдан кейін шіретін пластик бөтелкелер мен полиэтилен пакеттер де көп. Алматы облысында мұндай рұқсатсыз полигонға айналған жер көлемі 1000 гектарға жуық. Онда 10 мың тонна қоқыс бар. Бұл қалдықтарды заңсыз төккендерге құзырлы орган жыл басынан бері 2 миллион 300 мың теңге айыппұл салған. 300-ге жуық апатты қалдықтар орындары бар. Енді ол бойынша 20-дан астам лауазымды тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қоса 20-ға жуық лауазым тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Облыстағы егін алқаптарына арналған 5 жер учаскесі қалдық орындарына айналған. Құзырлы органдардың айтуынша шаруа қожайындары жерді қоқыс төгетін компанияларға жалға берген. Енді ақшаға құныққандар ісі сотқа дейінгі тергеуге жіберіледі. Экологтар полигондарда санитарлық талаптар түгілі облыс басшылығының тапсырмалары да орындалмай келетінін айтты. Облыс әкімі тарапынан берілген және экологиялық департамент тарапынан беріліп жатқан нұсқама орындау үшін беріліп жатқан көбі қағаз жүзінде қалуда. Соған байланысты жағдай қазір Алматы облысында жалпы алғанда оңай емес. Дұрыс алыну керек. Түрінгі қазіргі мына полигондардың аймағынан бір сорттау алаңдарын ашып қалдықтардың 60-70% қайтадан өңдеуге болады. Жыл сайын облыстағы үйінділерге Алматы қаласынан 450 мың тонна тұрмыстық қатты қалдық жеткізіледі екен. Қазір өңірде 12 арнайы полигон бар. Олар 8 миллион 400 мың тонна қоқыс қабылдауға дайын. Бірақ құжаттары дұрыс кәсіпкерлерде тазалық талаптарын сақтамайтын көрінеді. Гаухар Омарбек, Әбен Нарымбаев, Кенже Амраев, 24 KZ, Алматы облысынан.